бұған дейін біз көбінесе негізгі сауат ретінде оқу, жазу, сызу, санау сауатын айтатынбыз. Бірақ бүгінгі виртуалданған қоғамда, цифрланған қоғамда сыни ойлау сауаты, цифрлы сауаттың ауадай қажет екенін қазір біз ұғып отырмыз. Асхат Еркінбай, медиа-тренер сарапшы, Сүлеймен Демирел университетінің аға оқытушысы. Мультимедиа, жаңа медиа, дата-журналистика бойынша дәрістер жүргізеді. Орталық Азиядағы медиа сауат және дата-журналистика тақырыбында зерттеулер жасайды. Жаңа медиа монологтан диалогқа деген кітабы жарық көрген. Адамзат қателігі. Біз енді өмірді жақсартамыз деп, бұл қазір технологияны біз көп шығара бастады. Өмірді жеңілдетейік. Қазір бізде шаң сорғыштар бар, ыдыс жуғыш бар, роботтар пайда бола бастады. Біз роботқа жасанды зерден енгізе бастадық, иә? Virtual reality дейміз, artificial intelligence дейміз. Яғни белгілі бір деңгейде шешім қабылдай алу функциясын біз қазір роботтың жадысына сала бастадық. Бірте-бірте роботтар да ұға бастайды. Бұл жер бетіндегі артық нәрсе не деген сұраққа ол адам дейді. Өйткені бүкіл нәрсені бүлдіретін, сындыратын, қирататын, қателесетін ол адам. Робот қателеспейді, ол мінсіз. Сосын бір күні робот айтуы мүмкін, адамдардан құтылайық. Өйткені негізгі проблема жасап отқан адамдар. Енді бұл қателіктің төркіні неде десең, менің ойымша бұл жалпы біз көп ретте адамға адам деп қарау деген нәрседен алыстап бара жатырмыз. Біз жалпы адамның ар жағында адам тұрғанын емес, біз адамға бірінші кезекте бір мамандық иесі тұрғысынан қарай бастадық, бір ұлттың бір өкілі ретінде қарай бастадық, адамға бір оның бір тілдің иесі ретінде қарай бастадық та, біз адамның жалпы құқығын қарастырмайтын болдық. Мәселен, бізде әйелдер, біз әйел деп аламыз, бірақ әйелдің ар жағы негізгі болмысы адам. Біз әйел құқығы дейміз, бірақ ар жағында адам құқығы жатыр. Біз бала дейміз, бірақ олда адам, яғни адам құқығы. Интернетте қиындықтар бар, ол болуы тиіс. Себебі біздің сұранысымыз күн өткен сайын артып бара жатыр. Ашқарақтығымыз, аш көзілігіміз күн сайын артып бара жатыр. Тиісінше технология бізге соны қуып жетсе дейміз. Қиындық сонда, адам атаулы, яғни белгілі бір деңгейде біз қанағаттың бізге қаншалықты қажет екенін біле алмауымызда. Соның есебінен ашкөзділікпен біз әртүрлі корпорациялардың, интернет арқылы қызмет көрсететін корпорацияларға тәуелділігіміз артып бара жатыр. Бәріміз бүгінде Facebook компаниясымен жұмыс істейміз. Біз бәріміз бүгін Google компаниясымен жұмыс істейміз. Одан қалды берісі біз Ресейдің Mail.ru компаниясына қазір жұмыс істеп жатырмыз. Барлығымыз соның қызметін қолдану арқылы белгілі бір деңгейде біз соның алаңында ойнап жүргеннен кейін біз белгілі бір корпорацияларға қызмет ете бастадық. Apple компаниясына қазір сіз Apple-дың телефонын аласыз, одан құлаққабын аласыз, одан сіз бүкіл өзіңіздің жеке басыңызға қатысты деректің барлығын сіз Apple-дың серверінде сақтайсыз. Сонда түптеп келгенде сізге кім иелік етеді? Яғни белгілі бір корпорациялар иелік ете бастайды деген нәрсе. Енді бұл қателікті жөндеу үшін адамзат не істемей жатыр? Адамзат өзінің құқығын дауламай жатыр. Біз қарапайым қазіргі өмірдің өзінде өзіміздің құқығымызды талап етуде біз кішкене әлсізбіз. Көп ретте біле қоймаймыз. Конституцияны білуіміз мүмкін, бірақ жүрген тұрған жерімізде адам ретінде менің осындай құқығым бар деген нәрсені біз бірінші орынға қоймаймыз. Ал енді бұның барлығы интернетке, виртуалды дүниеге көшкен кезде біздің енді цифрлы құқығымызды талап ету жағы мүлдем қазір бізде кенжелеп қалды. Бұл өте қауіп, үлкен қауіп. Қарапайым мысал, сен менің жеке бас деректерім қазіргі ол біреудің қолында тұр. Тіпті біз оны білмейміз де, біз оның соңына түсе алмаймыз, өйткені цифрлы құқықты қорғайтын заңнамалар, заңдар оны іркес-тіркес ар жағын ашып көрсететін, әй, қай компьютерде мен туралы дерек тұр, оған компьютердің алдында кім отыр, ол қаншалықты сауатты, ана жанып кетсе, немесе одан ағып кетсе мен туралы мәлімет, кім жауап береді дегенге жауап жоқ. Бұның зардабын кім көруі мүмкін? Қорқынышты бұның зардабын біздің немере шөберелеріміз көруі мүмкін. Өйткені біз қазір өзімізге қатысты деректерге ие бола алмай отырмыз. Ертең олардың заманы туған кезде олардың бәсекелестері
олардың аталарының, біз қазір қазып жатырмыз ғой, соғыста бұған атамандай болған, арға атамандай болған, бізде кітап жазу бол, тенденциясы болды, бәрі кітап жазғыш болып кетті, рудың тура сол нәрсе, бірақ енді цифрлы формацияға көшкен кезде, қызықтың көпке сонда шығады, ей, менің ес болып деген атам, мынандай сайтқа кірген екен ғой, ей, мынандай суретке лайк басқан екен ғой. Деген нәрсе, яғни біздің немерелеріміздің кезінде оларға біз үшін ақталу өте қиын болады. Сондай кез, яғни қазір енді оның алдын алу үшін бізге цифрлы құқық деген нәрсе, цифрлы сауат деген нәрсе, адамзаттың жер отқан қателік осы. Барак Обаманың өзінің алдынан шықты бұл мәселе кезінде, президент болып тұрған кезде, олар кішкентай кезіндегі суреттері шыға бастады, оны пайдалана бастады. Одан қорқыншысы қазір адамды өзгерту өте оңай, өзің білесің. Я, қазір интернетте, мәселен, сіздің түріңізді мен Брэд Питке салып қойсам да болады. Ол жағдайда ол манипуляцияны қалай шешеді, манипуляцияның соңында кетіп қалмаудың тәсілі қайсы. Яғни технологияның дамуы, ашқырақтығымыздың нәтижесінде бізге үлкен-үлкен проблемалар, осы қиындықтар пайда бола бастады. Бұл әлі көбейеді. Сөзсіз менің түсінігімде бұл көбейеді. Біз қазір бұдан қорқып үркудің қажеті жоқ. Интернет ол күн сияқты, оны біз алақанмен жауып күн жоқ деп есептей алмаймыз. Құдайға шүкір, бізде интернетке қатты тыйым салып жатқан жоқ. Кейбір елде мен қуанам, кейбір ел керісінше интернет ол ауа деп есептейді. Яғни кезін адамның интернетке хақысы бар деп көрсеткен ол дұрыс. Негізгі үлкен адамзаттың алдында тұрған қауіп-қатер осы бір көп ақпараттың ішінен майдан қыл суырғандай етіп мінекей саған керегі осы деп көрсете алатын қабілеттің болмауы осы үлкен бізге қиындық болып отыр. Бұған дейін ақпарат белгілі бір топтың, белгілі бір институттардың қолында болды. Мәселен, мектепке біз не үшін бардық? Өйткені кітапханаға не үшін бардық? Өйткені ақпарат тек сол жерде болды. Кітапханада ғана кітап болды. Мектепте бізге қажет ақпарат апайдың, ағайдың басында ғана болды. Қазір апай, ағай қажет емес, қазір кітапхана қажет емес. Ақпарат қазір барлық жерде бар. Яғни интернет емес, интернеттің осы ақпаратты шашып жіберуі енді адамзаттың сол өте көп ақпараттың ішінен өзінің қажеттісін игере алмауы қазір қиын болып отыр. Енді бұл игере алмаудың алдын алу үшін не істеу керек, ол бізге қосымша дағды керек. Бұған дейін біз тек төрт дағдыға ғана иек арттық. Оқу, жазу, санау, төрт нәрсесінде жоқ. Оқу, жазу, санау, сызу ғой деймін. Төрт дағды болды бізде. Қазір бұл дағдыға тағы қосымша дағдылар қосылды. Ол цифрлы дағды, ол жаңағы сыни ойлау дағдысы. Одан кейін бізде медиа сауат дағдысы, яғни дағдылар көбейіп кетті. Біз осы дағдыларды үйрете бастасақ, болашақта өмір сүретін адамдарға, оларға сол игеру оңай бола бастайды. Бірақ олар одан үлкен қиындыққа тап болды. Виртуалды роботтар, жасанды зерде, эмоциялар, психологиялық қиындықтарға ұшырай бастау әбден мүмкін, себебі қазір де бар. Виртуалды әлемде көп болғаннан кейін адам ішкі көңіл күйі, бағанаға айтқан адам адамды ұмыта бастау, ішкі көңіл күйін іштей тұншыға бастау. Қазір мысалы заңгерлер бас қатырып жатыр. Бала интернетте кез келген кейіпке енуі мүмкін. Интернет ойын ойнаған кезде. Содан бала барады да ол ересек адамның кейіпін таңдайды ойын ойнаған кезде. Ар жақтан тағы бір адам ересек адамның образын таңдайды. Екеуі төбелеседі интернетте, виртуалды төбелес ойыны. Виртуал төбелесте ананы қан жосағып, баланың кейіпкерін қан жосағып ұрып, бытшын шығарады. Бірақ ана бала шын өмірдегідей соққа қалады. Оның жаны шын өмірдегідей. 5 жастағы бала үлкен кісіден соққа қалғандай соққа қалады. Жан жарасы. Енді бұның шешімі қайсы, түптеп келгенде ешкім оларға тиіскен жоқ. Бала өзі таңдады, былай қарасаң, я, кеше салып берді. Бірақ енді осы мәселелер, эмоционалды мәселелер, бұл келесі бір қиындық болады. Себебі рухани тұрғыдан мүгедектер көбейе бастаса, онда мүгедектермен қалайша біз адамзатты құтқарамыз, қауіп-қатерлерден келетін. Негізі қиындық не үшін беріледі? Қиындық бұдан да жақсы бола білу үшін беріледі. Егер оны тоқтататын болсақ, мен тоқтатуы дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі тоқтатсақ біз дамуымыз, өркендеуіміз. Егер біз қиындықтарға ұшырамасақ, біз өзіміздің қандай екенімізді білмесек, біз ары қарай өспеуіміз мүмкін. Біз миымыздың жетегінде кетіп, біз жайлы жерді ғана сақтап қалуға тырысуымыз мүмкін. Мидың функциясы сол ғой.
ми айтады, қауіп қатерге басын тікпе, тек осы жайлы жерде жүре бер, ешқайда барма, ешқайда отыр деп. Біз егер сол жаңағы мидың жаңа нәпсінің ғана, онда біз өспейміз де алмаймыз. Қиындық бізге, өзіміз тудырған қиындық болуы мүмкін, иә. Бірақ ол бізге ары қарай өсуге, ары қарай өз күшімізді сынауға, ары қарай шегіміз қай жерге дейін барады толысуға, соған көмектеседі. Иә, ол мысалы пандемия. Қорықтық, үрейлендік, қаншама адам қайтыс болуы мүмкін деген нәрсе. Біз одан сабақ алдық, келесі тағы да. Өйткені адамзат ол вирустарға, биологиялық нәрселерге болатыны дайын болуы қажет. Бұған дейін де айтылды бұл нәрсе. Біз енді сабақ алдық, енді дайындалдық. Өйткені ол қиындық бола береді. Мүгедек, рухани мүгедектік бұған дейін болған, бірақ ол кішкентай көлемде болды. Қазір бұның ауқымы енді кеңейе бастады. Мүмкін адамзат бір панацея ойлап табуы мүмкін, антивирус құсақты бір нәрсе шығару мүмкін. Мүмкін әрқайсының миымызға бір антивирус жалғап қоюымыз мүмкін, жаңағы қауіпті нәрсені бірден өшіріп отырады деген сияқты нәрселер. Бірақ ол деген алдымыздан басқа қиындық туындамайды деген сөз емес. Басқа қатерлер, қауіптер олар туындайды. Бүгінгі ғалымдар айтады, керісінше біз қауіп қатерден қорқуды емес, қауіп қатерімізді тануды үйренсек, сонда әркім өзінің үрейін, қауіпін, қатерін дұрыс тани алса, тиісінше ол да дұрыс шешім қабылдайды. Егер ол қауіп қатерді тануға күшін жұмсамаса, онда ол көп қателесе бастайды. Қазақстанда интернет беріп отқан мемлекет, Қазақтелеком. Ақша төледің, саған интернет берді. Ақшаң жоқ, сенде интернет жоқ. Провайдер негізі бір ғана мекеме, сондықтан Қазақстанда интернетті ұсыныс тауып отқан негізіне түптеп келгенде ол Қазақстан мемлекеті, үкіметі белгілі бір орган. Одан кейін заң шығарып қойған, Қазақстанда интернетте сен не істесең де, сен лайк бассаң да, сен сайт ашсаң да, сен ол үшін жауап бересің, сен себебі медиасың. Қазақстанда бұл көп елде жоқ нәрсе заң. Интернетті қолданушы адам, ол медиа адам деген анықтама бар. Яғни сіз электронды пошта қолдансаңыз, сіз де ақпарат таратушысыз, сіз оған жауап бересіз. Яғни біз қазір Қазақстанда интернет қолданушы ретінде өте бір үрейлі қорқынышты кезде отырмыз, түптеп келгенде. Себебі кез келген жағдайда сіздің жай ғана қарапайым пошта арқылы жазған біреуге жазған бір хатыңыздың өзін күні ертең алып, науың сенің мемлекетке қайшы деу әбден мүмкін. 10 жылдан кейін, 5 жылдан кейін, себебі ондай заң бар. Бізде азаматтық қоғам белсенді болмағандықтан, ол заң бізде қабылданды. Енді ол заңның қабылдануы мемлекеттің интернетті өз уысында ұстауға тырысуы ол түсінікті. Себебі геосаяси жағдай бар. Интернетті түсіну өте қиын, ол қай жаққа апаруы мүмкін. Бұл заң қабылдап жатқан кезде әлемде небір толқулар болып жатты. Ол толқулардың негізгі түп-төркіні ойбай әлеуметтік желіде, интернетте екен деген сөздер болды. Соның есебінен алдын алу үшін бәлкім осы қажет болған шығар. Бұл менің ойымша сол қате нәрсе. Өйткені біз Қазақстанда, біздің елде интернетті біз тауар ретінде қабылдамағандықтан біз тек тұтынушы кейпінде қалып отырмыз, яғни бір жаңа нәрсе өндіруші кейпінде емес. Егер бізде интернетке еркіндік берілген болса, белгілі бір деңгейде өзіміздің Facebook-ымыз, өзіміздің Google-ымыз, ең болмаса өзіміздің іздеу жүйеміз болар ма еді? Біз Ресейдің Mail.ru-на кіріптар болмас па едік? Біз қазір қызғана қараймыз, иә, Baidu-ге, Қытайдың. Олар өзінің жаңағы нарқын өте қатты қорғап ұстап отыр. Тіпті әлемдік корпорациялармен санасады, Google болсын, басқасы болсын. Біз жоқ, біз криптармыз әлі де. Біз жаңа Google-ға, Facebook-ке, Telegram-ға өзге елдің жасаған өніміне криптар болып отырмыз. Егер ашылса, онда әртүрлі өнімдер, тауарлар пайда бола бастап интернетте. Бәлкім біз керісінше біреуге оны сатар ма едік? Бәлкім ол қызметті басқа ел көрер ме еді деген нәрсе кейде мен ойландырады. Енді келесі мәселе бізде ол, біз ашық үкімет деген біз мемлекетіміз қол қойды, өте тамаша бастама. Мемлекетің ашық болмаса, сырттағылар онда саған күмәнмен қарайды. Енді сен көрші ретінде есігіңді үнемі ашық ұстамасаң, кілттерді сұрасаң айтады көршілерің. Үйін үнемі кілттеп ұстап отырады деген сияқты.
Енді ашық үкіметтің концепциясы не? Ашық үкіметтің концепциясы мәліметтерді ашық жариялау. Open data деген ұғым бар, яғни даталарды ашық қою. Қазақстанда Орталық Азия елдері бойынша Қазақстанда 3500-ден аса ашық деректер базасы Қазақстанның ғана емес, дүниенің кез келген адамына беріліп қойған. Кез келген дүниенің шетіндегі адам үш тілде жұмыс істеп тұр. Сол ашық дата порталына кіріп, ішінен датаны алып, оны өзі сұрыптап, зерттеп, өзінің мақсатына қарай пайдаланса болады. Мәселен, мен ата-ана ретінде баланы мектепке бергім келді. Қай мектеп жақсы екенін білгім келеді. Ашық дата порталына барам, мәліметтің бәрін алам, өзім сараптаймын, сұрыптаймын. Менің ауданымда қай мектеп жақсы екенін мен қараймын, шешім қабылдаймын, баламды сол мектепке беремін деген сияқты. Яғни ашық дата сол үшін қажет, әр саланың өкілі, кез келген адам сол датаны алып, өзі игеріп, ары қарай өзіне қатысты шешім қабылдай алады. Бірақ бастама жақсы. Енді осы ашық датаны жүктеп отқан кімдер дегенге келсек, Қазақстанда өкінішке қарай бірде бір мемлекеттік органда болсын датамен жұмыс істейтін бөлек бөлімшелер, бөлек мекемелер жоқ. Өйткені бізде датамен жұмыс істейтін мамандарды даярлау жұмысы әзірге жолға қойылған жоқ. Одан қалды бізде датаға қатысты түсінік әліге қалыптасқан жоқ. Біз сол үшін қазір оңды солды жеке басымызға қатысты датаны біз немқұрайлы қарап жүрміз. ЦП кілтін береді, әрбір флешкада жүреді, паролі 1-6-ға дейін оны бәрін біледі. Ертен көшеде бір тауып алсақ, мен өзімнің компьютеріме қосып, ол адамның атынан қазір больницаға тіркелуі мүмкін, несие алуы мүмкін. Яғни әзірге сол датаның маңызды екендігі жеке басыма қатысты. Сол түсініктер көбейген кезде сұраныс болады, мектепте оқыту керек болады, маман дайындау керек. Тиісінше әр мекемеде датамен жұмыс істейтін бөлімшелер, мекемелер болуы қажет. Ол болмаса, біз өзге елдің датасына тұншығып қаламыз. Біз өзге елдің мамандарына қайттан кіріптер боламыз. Бұл үлкен бір жүйе. Ол датаны қайда сақтаймыз? Процессорда сақтаймыз. Ол процессорды кім жасады? Ол процессорге сырттан кіріп кету мүмкіндігі Microsoft-та бар ма, жоқ па? Ол процессор ішіндегі чиптары, кодты кім жазды? Ол кодты ертең бұзып тастамай ма, жоқ па? Оған келісім жасалды ма, жоқ па? Оның отырған маман біле ме ол нәрсені? Егер ол байқамай свет жалп етіп өшіп қалса, ананың бәрі күйіп кетсе, не болады? Өткенде мен сөйлестім, бізде хакерлар бар. Негізі Қазақстан хакерлер дүниежүзінде ең мықты хакерлар жатады. Мына хакерлардың жарысы өтеді дүниежүзінде. Қазақстанның жігіттері, қыздары бірінші орын алады үнемі. Хакерлер екіге бөлінеді. Ақ хакерлер бар, сосын қара хакерлер бар. Мен сол ақ хакерлермен кездестім. Ақ хакердің ерекшелігі, олар бұзады, сосын көрсетеді. Айналайын, мынау сенің сайтыңның осал тұсы мынау. Біз оны жөндеп бере аламыз, мынаны жөнде деп. Сол ақ хакерлер мына біздің бүкіл мына электронды үкімет жүйесінің сайтын осал жерін тауып көрсеткен. Егер олар сол айтады, егер біз сол кезде дейді, мына бір түймені баса қалсақ, барлық электронды үкіметтегі жаңағы нәрсе өшіп қалатын еді. Бүкіл жаңағы сотталғандардың жүйесі, мына жаңағы көлік жүргізетін нелердің бүкіл базасы, несие алған алмағанның базасы, барлығын бір немен өшіру мүмкіндігі бар. Яғни енді бұл қиындық неден туындады? Бұл өкінішке қарай мемлекет жаңағы сайтты жасауға тапсырыс берген кездегі немқұрайлылық, яғни жауапсыздықтың көп болғандығы. Сайтты қалай болса солай жасаған, себебі ақша бәлкім дұрыс бөлінді, дұрыс бөлінбеді, сапалы сауатты маманға жасатқан жоқ, оны жұмысты қабылдаған адам қалай болса солай қабылдай салды. Нәтижесінде күллі мемлекеттің маңызы бар үлкен порталдың өте қатты осал тұстары пайда болды. Мен бұрын ренжейтін біздің аға буын өкілге, мен негізі барлық осы сала мамандануым қазақ тіліне байланысты болды ғой. Сен де мен де біз оқушы студент кезде жаңағы қазақша сөйлейік, қазақ тілі дамысын деген нәрсе болды да. Сонда аға буын ол мәселені шеше алмай кетті. Бізге қалдыра салды оны. Мен қазір қалдырғым келмейді өзімнен кейінгі бұл проблеманы. Өйткені олар ертең бізге айтады. Жалпы онда неге біз дүниеге келдірдіңдер? Осындай проблемаларды үйіп төгіп, жер проблемасы, экология проблемасы, цифрлы проблема бар. Сен сонда немен ойландыңдар? Біз шешет деп ойладыңдар, бізге жағдай жасамай кеттіңдер десе, не деп жауап бересің? Ертең біз жаңағы кемпір шал болған кезде
Біз ұялмаймыз ба жаңағы әртүрлі әлеуметтік желілерді қолданғанымыз үшін? Сол кезде, егер қазір біздің қауқарымыз жетпесе, біз қазір шешіп кетейік, шамамыз келгенше проблемаларды оларға қалдыруды ойламау ба жет? Өйткені олардың өзінің қиындықтары болады. Біз әлі білмейтін, біз түсінбейтін. Сондықтан мен жаңағы ойды алып келгім келмейді. Бізден кейінгі буын бәлкім шешетін шығар деген нәрседен гөрі жоқ. Мен қазір оларға мейлінше жұмысты азайту үшін қазір мен жұмыс істеп қалайын. Сол үшін қазір менің айтатын нәрсем сол дата нәрсені көбірек қаузау керек. Қазақ, әр қазақ өзінің датасын, өзінің интернеттегі ізін білу керек. Себебі әр қайсымыз интернетте өзіміздің цифрлы ізімізді қалдырып жатырмыз. Дата дегеніміз, бұл бізге қатысты, бұл жеке бас мәліметтер бар. Яғни, сіздің туған күніңіз, айыңыз, жылыңыздан бастап, сіз туралы есептеуге көнетін барлық мәлімет ол дата. Мәселен, сіз қазір сауда сатты жасадыңыз, нені қайдан алдыңыз, таксиге отырдыңыз. Бұл датаның барлығы сізге қатысты. Фейсбукта кімге лайк бастыңыз, қанша комментарий қалдырдыңыз. YouTube-қа кірдіңіз, сіз кофе сатып алдыңыз, Каспи Голдтан ақша аудардыңыз, бұның барлығы дата, бұның барлығы жиналып жатыр. Бірақ біз бұған ие емес біз қазір. Мен туралы, менің цифрлы ізіме басқа біреулер ие болып отыр. Жайғанда сіз кезген банкке барып айтыңызшы, кезген банкте біз туралы дата бар, сіз жаңағы карточка ашқан кезде. Енді банкке барып айтсаңыз, мен болдым, тойдым, айналайын, рахмет, сен банкының қызметіне тойдым, енді сенің банкының компьютеріне тұрған мен туралы қандай мәлімет бар, соның бәрін өшірші десең, олар өшірмейді. Өйткені ондай процедура жоқ. Яғни менің құқым жоқ, мен туралы мәліметті қолданбаңдар деп айтуға, менің рұқсатымсыз, менің хақым жоқ болып тұр қазір. Бұдан қорқыныштысы бұл ауруға қатысты деректер. Кім айтқысы келеді? Мысалы, мен жауап бере алмаймын ата-бабам қандай аурумен ауырған үшін. Бірақ олар бір аурулармен ауырған шығар. Бірақ ол дата менімен де байланысты болуы мүмкін. Ол дата бір жерде көшіп қолдым жоқ, дәрігердің қолында кетті. Ол дәрігер ертең бір дәрігерге беруі мүмкін, ол дәрігер маған хабарласып, шантаж жасауы мүмкін. Мен қалай қорғану үшін енді алдын алып жасауым керек осыны? Сергек камералар тұр, оның барлығы сізді шырт-шырт түсіріп жатыр. Ол белгілі бір компанияның иелігінде тұр. Ол сіздің бүкіл датаңыз жинап жатыр. Сіз қандай машина айдадыңыз, қандай жылдан пайдадыңыз, қанша сіз жаңағы айыппұл төлей аласыз, төлей алмайсыз. Яғни ол сізді жақсырақ таниды сізден гөрі. Бірақ мен енді айта алмаймын, айналайын сергек болды, тойдым, мен рұқсат бер, мен туралы мен төледім барлығын, күнәмді түсіндім, енді өшір мен туралы десең. Яғни мен бұл енді жеке адамға қатысты, ал сіз енді ойлаңыз, мемлекетке қатысты, емханаға қатысты, мектепке қатысты, Қазақстандағы ұйымдарға қатысты, Қазақстан мемлекетіне қатысты қаншама дата бар. Ол қай жақта, оған кім ие болып отыр, ол мәселелер сол бір жүйеге, бір ретке келе алмай жатыр. Дата журналистика, ол дата және журналистика. Яғни бірақ журналистика соны маңыздырақ. Біз дата болғанменен, біз датаның көмегіменен біз оқиғалар баяндаймыз. Яғни журналистика бұл жерде маңызды. Ерекшелігі біз жаңағы датаны қолданамыз. Мәліметтер, цифрларды қолдана отырып, соның негізінде біз оқиғаны айтып баяндап береміз. Бұның артықшылығы дата ол сан. Санда не ие болады, не жоқ болады. Яғни ол жерде бір белгілі бір деңгейде бір бипаздап, мипалап, бір бүйтіп өтіп шалмайсың, не әдесі, не жоқ дейсің. Оқиғаны сол дата негізінде баяндау, бұл осы дата журналистика. Енді дата журналист болу үшін сізде статистикалық дағды болу керек, себебі статистиканың өзінің ережелері бар, ол өз алдына бір сала. Датаны түсіну үшін сізде программистің белгілі дағдысы болу керек, яғни датаны мен қайтып, скрейпингде датаны қайтып мен аламын, қайтып онда мен машинам түсінетін форматқа көшіріп алып келемін. Тиісінше журналистік дағдыңыз болу керек, яғни оқиғаны көре білу, оқырманға түсінікті жеткізе білу деген. Және соңында датаны визуализациялау. Бізде сол дата журналистика десе көбіне қате түсінеді. Кезінде бізде блог дегенді қате түсінді адамдар. Тура солай қазір енді мен қорқынышым сол, жеке қорқынышқа келсең. Дата журналистика десе көбі инфографика деп ойлайды. Айтам жоқ, инфографика ол дата журналистика емес нүкте. Инфографика ол дата журналистика емес нүкте. Дата журналистика қазір Қазақстанда екі оқу орында оқытыла бастады. Сүлеймен Демирель университетінде мен 4-ші жыл болды, сабақ беріп жатырмын. Студенттерім бар.
парадокс олар жұмыс істейтін жер жоқ. Себебі жаңа айтып отқан сол. Бізде ешбір жерде дата бөлім деген жоқ. Олар бір сол өзінің білімі бойынша, маманы бойынша жұмыс істейін десе, дата журналистика деген бізде бірде бір редакцияда дата журналистика бөлімі жоқ. Бізде маман тапшылығы бар. Бұны кім оқытады? Мен енді өзім шетелден оқып келдім. Шетелден оқығаннан кейін, одан кейін журналистикада тәжірибем болғаннан кейін, мен кішкене оны бейімдей алдым. Ол жақтағы тәжірибемді, өзімдегі тәжірибеммен біріктіріп, енді бізде осы мамандар дайындау мәселесі алға шығады. Қазір дата журналистиканың көрі жаңағы биг датамен жұмыс істеу деген алға кетіп бара жатыр. Өйткені коммерциялық компаниялардың сұранысы күшті. Банктер жаңағы биг датамен жұмыс істей алатын адамдарды тез жұмысқа алып жатыр. Өйткені олар түсінді. Мысалы, қазір байқадың ғой, бұрынғыдай емес, бір ғана телефонда отырып несие аласың, алмайсың, бірден білуге болады. Бұның ар жағында кім жатыр? Датамен жұмыс істей алатындардың үлкен еңбегі жатыр. Яғни банктер ол нәрсені бірден түсінді. Сіз мына Яндекстан тез такси шақыра қойыңыз. Датамен жұмыс істейтіндердің ар жағында үлкен еңбегі жатыр. Коммерциялық құрылымдар бұны бірінші түсініп, бірінші алып кетіп жатыр. Бірақ мемлекеттік құрылымдарда қалыспау керек. Өйткені мемлекеттік маңызы бар шешімдер де дұрыс қабылдану керек. Егер біз білсек, қай ауылда нақты қанша кабинет бар, қанша оқушы бар, біз нақты дұрыс шешім қабылдар едік. Ол ауылға қанша жерге біз антенна қоямыз, қанша нақты ноутбук жібереміз деген бізде дайын шешімі тұратын еді. Біз онда жылдам-жылдам әрекет етер едік. Бізде ол нәрсе бір жинақталмағандықтан, оны түсінетін арнайы мамандардың бір жүйесі болмағандықтан бізде әйтеуір ол мәселелер шамамыз келгенше ғана жүзеге асып жатыр. Шамамыз келгенше ғана жүзеге асып жатыр. Қазақстан интернет қолдану көрсеткіші бойынша дүние жүзіндегі үздік елдердің қатарындамыз. Олас, бірақ біз жаңа медиа технология өндіруші үздік елдердің қатарында емес, біз тек тұтынушы үздік елдің қатарындамыз. Иә, Қазақстан медиа сауат бойынша Орталық Азия елінде біз салыстырмалы түрде көршілерімен салыстырсақ, біз медиа сауаттырақпыз. Бірақ енді әрі қарай адамнан сұрасақ, күмәнді көңілге қонбайтын дерек телефонына келді. Тікұшақтар вирус шашады екен деген. Әрі қарай не істейсіз сонда десе, дамыған елдің адамы айтады, мен тексерем ары қарай бұл. Кім жіберді бұны маған? Ол қайдан апты ол нәрсені? Біздікілер айтады, мың адамнан сауалнама жасаған, ештеңе істемеймін дейді. Бұл қауіп, бұл біздің қауіп. Ол немқұрайлық деген ең үлкен нәрсе, ең үлкен жаман нәрсе, немқұрайлы болу деген. Немқұрайлы болуға болмайды, бір әрекет жасау керек. Яғни менің ойымша біздің қателік сол. Белгілі бір деңгейде бізде бір немқұрайлылық бар сияқты. Бірақ қиындық тек ондай емес. Қиындық өткен жылы Білім және ғылым министрлігі Асхат Мырза қазір өте үлкен жұмыс жасап жатыр. Ашық түрде Фейсбукта жазба жариялады. Қазақстандағы тұрғындардың жаңа технология меңгеру деңгейі қандай деген. Сандар өте қорқынышты. Қазақстанда бізде 20%-ға жуық мекен сон ересектердің сондай ғана технологияны өзінің қажетті мақсатына қолдана алады. Яғни сенде бір сұрақ туындады, сол сұрақты шешу үшін сен технологияны қолдана білу қабілетің бар деген сөз. Мысалы, адамдар айтып, бәріміз сотка қолдана аламыз ғой, бәріміз компьютер қоса аламыз ғой. Ол жаңа технологияны өз мақсатына қолдану деген сөз емес. Енді бұл жас шектеу бүйтіп ұлғаяды ғой, мынау білетін ересектер біз мына жаққа жылжимыз. Енді бізден кейінгілердің арасында үлкен кеңістік бар. Яғни оларда аз болып бара жатыр жаңа технологияны меңгергендер. Мемлекет мейлінше интернет әперіп жатыр, бәріне ноутбук таратып беріп жатырмыз, немене 4G жүргізіп жатырмыз. Бірақ соны меңгере алатын адамдардың жаңағы сауат деңгейі бізге қажет деңгейде емес. Міне үлкен қорқыныш осында. Бәріміздің туысқанымыз бар. ЭЦП-ні қалай ашады, маған ЕГОВ-қа тіркеліп берші дейтін бәріміздің туысқанымыз бар. Бәріміздің жаңағы туысқанымыз бар, күнделік кезетке қалай кіреді, қалай шығады көрсетші. Бәріміздің туысқанымыз бар, телефон сатып алып едім, ішінде немене пароль логин тіркеп бер, ақша төлеуге дайынбыз сол нәрсеге. Ол күлкілі нәрсе, былай қарасаң ол кез келген қарапайым адам білуі тиіс нәрсе, бірақ
Бұл не? Бұл қорқынышты, өйткені адамдар қарапайым пошта тіркеп өзіне қолданушат жасалмадық адамдар қалайша мемлекеттің цифрландыру саясатына қалайша біз атсалысамыз, қалайша біз оның кем-кетігін айта аламыз. Мен айтам, қазір ноутбук сыйлағаннан бұрын бірінші сол ақшаның апайларына, ағайларына осыны үйретуге жұмсайық. Бірінші бұл қолына қазір қару ұстатып отырмыз баланың біз. Өйткені ол қарудың қару екенін апай ағай түсінбей отыр және оны. Бірінші біз оны түсіндірейік, үйретейік, сосын барып берсек дұрыс болады. Өйткені қазір біз қиындықтың үстіне қиындық жаман қалып отырмыз да. Балаларға зумда отыр дейміз, бірақ естідің білесің, зумның паролін шашыратып жібергенбіз. Нәтижесінде қай бір мектепке балалар зум көріп отқан кезде порно нәрселер кіріп кеткен. Украинаның жаңағы хакерлары ма, басқа елдің хакерлары кіріп. Өйткені біз жаңағы кім көрінгенге таратып жібердік зумның паролін. Оны ешкім айтқан жоқ мұғалімге. Бұл парольді тек қана оқушылар, ата-аналар құпия ұстаңдар деп ешкім айтқан жоқ. Біз ол түгіл өзіміздің электронды кілтімізді кім көрінгенге бере саламыз. Содан барып та оқушылар ана жерде неше түрлі нәрсе көріп отыр. Енді оны қай кнопканы басатынын білмейді ана апайлар, ағайлары. Ол бер жағы біз естіп отқан. Одан сорақысы болды ғой. Қаншама оқушы балалар Ақтөбеде болды қайғылы жағдай. Оқушы қыз баланы мейлру арқылы алда барып өзге елден келген бір келіншек өзінің жігітіне қойнына салып береді оқушы қызды. Ол оқушы қыз себебі мейлруға оқушы қыз адресін жазған, жас нешеде екенін жазған, мысықты жақсы көретінін жазған. Сосын ересек келіншек қыз бала болып тіркеліп, мен сенің досыңмын, бүгін үйінде қонатын ешкім жоқ еді, менімен бірге қоншы деп үйіңе айта сал, осылай досыма кеттім деп. Сол қыз жоқ. Кейін денесі кесілген күйінде табылды, тілім-тілім шыққан. Түптеп келгенде бұл да сол сауатсыздықтың салдары. Бұл қорқыныш, бұл бірден оңға дейін ара қашықты алсаң, бұл тек бергі жағы көріп жатқан біз. Бұл біз жаңағы Қазақстандағы мемлекет деңгейіндегі адамдардың сауат деңгейін көтермесек, бұдан сорақысын көруіміз мүмкін. Қауіп осында болып тұр қазір бізде. Біздегі ол стратегияда Ресейдің жаңағы тура көшірмесі тек Ресей деген сөзді Қазақстан деп ауыстырған болды. Бізде бар ол ақпараттық Қазақстан деген бағдарлама бар. Сол бағдарламаны біз қарадық. Бағдарлама жақсы, бірақ ол да сол Ресейден алынған. Неге? Өйткені бізде бағдарламаны кім жасау керек? Теориялық стратегтер жасау керек. Олар кімдер? Олар іргелі ғылымның негізін қалаушылар болуға жетеді. Сондықтан бізде ондай бүкіл теориялық концепциялық тұжырымдамалар көп ретте бізде өзге елдің көшірмесі негізінде келіп жатыр. Бұл өте сенситивті сұрақ, шеке басқа қатысты сұрақ, бірақ енді кәсіби тұрғыдан келетін болсақ, әу баста мен осы жаңа медиа технология насихаттау, дамыту деген қызбалықпен жүрдім. Білгенімді бөлісіп үйрету, тренингтер өткіздік, жаңағы блог деген не, электронды пошта ашу, қай жерде интернет клуб бар, сол жерге барып 4-5 компьютерді қойып нан басасың, нан басасың деп бәрін үйрете бастадық. Содан бір 4-5 жылдың көлемінде мен тоқтадым. Себебі бұл мен ойлаған нәтиже берген жоқ, себебі адамдар үйренді қай кнопканы басу керек екенін. Бірақ одан қазақ қоғамы сапалық мен қалаған өзгерісті байқай алмадым. Сосын түсіндім, менің қателігім дейді, менің қателігім әу бастан бұның іргелі ғылыми негізін не сүйенбеуімде. Түптеп келгенде кезілген қоғамның дамуы ол іргелі фундаменталды ғылым дейміз ғой. Іргелі ғылым болмаса, біздің жаңағы практикалық қолданбалы ғылым ол түсіп кетеді. Яғни іргетасы болмаса. Сол үшін қазірден бастап, менің қателігім сол кезден бастап жаңа медианың теориялық фундаменталды ғылымнан бастауым қажет еді. Бұл кезілген ғылым саласында. Мен айтып отырған дата болсын, басқасы болсын. Егер біз өзімізді теориялық тұрғыдан фундаменталды іргетасын зерттеу қазір мектебін қалыптастырмасақ, бағанағы мен айтқан практикалық нәрсенің барлығы не біз өзге елдің фундаменталды ғылымының үстіне қонамыз да тамырымыз дұрыс емес бәрібір болады. Не біз жасаған нәрсенің барлығы құрдымға кетіп отырады. Ол бір аз уақыт қана жемісін көреміз. Өйткені оның фундаменталды, іргелі, теориялық негізгі ілімі қалыптаспайынша, біз оған дұрыс көңіл бөлмейінше, жағдай жасамайынша, онда қиын болады. Мен өзім қателігімді содан ұқтым. Қазір енді осы мектеп қалыптастыру, жаңа медиа, технология, дата болсын, тағысы болсын,
Қазақстанда өзімізде ол теориялық іргелі ғылымдар осы сала бойынша қалыптасуы қажет. Айтпенше, біз сол құрдымға қайта-қайта түсе береміз. Немесе, біз өзге елдің жасаған зерттеуі негізінде қайтадан сол посткеңестік елдегі синдромға қайтадан сол. 20 жылдан кейін мен біздің балалардың құлдық сана, бірнәрсе дегенді болғанын қаламаймын.